бәйдібек ауданында аудан имамдары жылдық есеп берді есепті облыс имамы ерке бұлан қара қарақұлов қабылдады жиында есеп беру жеті бағытқа негізделіп отыр атап айтқанда оқу ағарту ісін жандандыру онлайн және оффлайн ақида фиқ дәрістерін көбейту және шәкірттерге тек құран үйретіп қоймай қариялар даярлау керектігін арттыру сондай ақ имамдардың киім үлгілерін бір келкіге ауыстыру қозғалды жиын нәтижесінде имамдардың мұқтаж жандарды азық түлік және киіммен қамтамасыз ету жұмыстарын жүйелі жүргізіп жатқандары мәлімделді бұл ретте имамдар қамқорлық шалғастырамыз деп отыр